Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Ей, сендермен бірге әдеттегідей Бека KZ. Достар, бүгін біз Among Us деген бізге тұзақ қойып тастаған, яғни сол Among Us'тың жолдарынан өтетін боламыз. Қараңдар, Among Us деген мынандай болады. Өздерің Play Market'тен тартып ойнап көрген шығарсыңдар. Өте қызық ойын. Бізге 66 деңгейлі тұзақтар қойып тастаған. Яғни сол тұзақтардан өте аламыз ба, достар? Ойынды бастамас бұрын, достар, каналға жазылып, комментарийлерін жазып, бізді қолдап отырыңдар, достар. Сонда өте қызық ойындарды шығарып өтетін боламыз. Бізге мынандай жолды кемпір қосақ сияқты жолдар дайындап тастаған. Так, бұл жерлерден смело өтеміз. Ана қыз өліп кетті ана жерден. Бізге стрелкалармен көрсетіп қойыпты еще. Так, жасыл, сары, тағы да сары, жасыл, қызыл, көк. Қараңдар, ар жақтан 3 адам жүгіріп келе жатыр. 4 адам. Өте көп адамдар жүгіріп келе жатыр. Мынаны кемпір қосақ жол деп айтсақ та болатын сияқты. О, мынау ойыншықтар. Бала кезімізде өте көп ойнайтын едік қой осындай ойыншықтар. Өте көп болатын еді. Өте қызық. Так, мынау не? Мынаның не екенін түсінбедім. Асын білсеңдер, достар, лайк басып, комментарийға жазып кетіңдер. Мынау не екенін мен әлі түсінбедім. Түсіп кеттім бірақ ана жерден. Анау да түсіп кетті. Асықпауымыз керек екен, барынша асықпай өтуіміз керек. Так, енді мынау енді бұлар бошкалар сияқты ғой бір. Бұндай жерлерден енді тоқтамай өтіп кетеміз ғой біздер. Қараңдар, мына дәу Among Us'ты қараңдар. Өте үлкен Among Us. Аяқтарын қараңдар, қол жоқ еще өзінің. Робот па, бірдеңе ғой мынау? Так, 10-шы уровеньнен өттік. Әлі бізде 55. О, түсіп кеттім мына жерден мен. Асығып қойып жатырмын мен. Өте оңай тұзақ тұр, қайтпесем. Так, стрелка ар жақты көрсетіп тұр. Қараңдар, ана Among Us'ты қараңдар. Ей, Among Us, жатам. Мені ұстай аласың ба? Или мен тұзақтан өткізбеймін деп тұрсың ба? Мен өтем сенің тұзақтарыңнан. Так. Мына жерден жүруіміз керек. Қараңдар, мына бір-біріне жабыстырып тастаған. О, мынау не? Түрлі фигуралар қойып тастапты. Бұл фигуралардан да смело өтеміз ғой біздер. Так, тағы да домалақ тастар берілген. Так, мынау не? Сурет или от деген? Сурет сияқты меніңше. Так, таяқшалар, кіші таяқшалар, үлкен таяқшалар барлығын қойып тастаған. Так, енді мынау не? Айна сияқты. Енді бұндай айналардан смело өтеміз ғой. Сәл қалды, қараңдар, түсіп кетуіме. Мен өзімше тәлпішеніп жүгіріп бара жатырмын. Түсіп кетуіме сәл қалды ғой. Асықпай ойнауымыз керек барынша. Так, алдымызда 2 адам кетіп бара жатыр екен. Олардан озып кетейік біз. Олардан қатты ойнаймыз ғой, олардан. Анау түсіп кетті асығып. Мен мынаны смело жолда қалдырып кеттім. Так, тағы да жаңағыдай сурет или от деген сурет сияқты меніңше, достар. Так, шарлар. 29%-ын өткен екенбіз, достар, біздер. Тағы ар жағында 71% қалды. Сол 71%-ға дейін жете аламыз ба, қалай ойлайсыңдар? Видеоны соңына дейін көріңдер, достар. Сонда өз көздеріңе өздерің сене алмайсыңдар, достар. Мынандай жолдардан қалай өтіп жатырмын мен? Түрлі жолдар дайындап тастаған кемпір қосақ сияқты. Так. Тағы төрт бұрыш, түрлі төрт бұрыштар берілген. Стрелка қайта-қайта көрсетіп жатыр. Мына жерден секірмей ақ өтіп кетуге болады екен. Енді икстер берілді. Бұл икстерде енді бізге шли қиындық тудырмайды. Бізге өте қиын жолдар керек. Так, ой, қараңдар, мен түсіп кетуіме сәл ақ қалды. Ана жерден түсіп кетуіме сәл ақ қалды, достар. Так. Мынау не? Мынау ромб па? Ромб сияқты меніңше. Қандай тұзақтар дайындап тастаған бізге, достар. Түсіп кетуіме сәл ақ қалды. Так, жете аламыз ба екен? Жете аламыз ба екен, достар? 66 уровеньдік. Ой, осындайды өте жеп көрем. Мынаның ішінен дұрыс жолды таңдау керек. Бір өтіп, бір жүргеннен өтіп кетсең қалай болады екен, бірақ ондай болмайтын сияқты. Ана түсіп кеттім, достар, айтып болмай тұрып. Жасыл, көк, қызыл. Ой, достар, қараңыз, екінші орыннан өтіп кеттім мен. Өзім де солай ойлаған едім. Қараңдар, мен дұрыс ойлаған екенмін. Екі өткеннен 5 жолдан өтіп кеттім мен. Біреуін таңдау керек оны. Так, мыналардан секіріп өтуіміз керек. Тоқтамаймыз. Тоқтап уақыт алмай қоя салайық. Бұндай жерлер өте оңай. Бұндай жерлер бізге қиындық тудырмайды. Жартысын өткен екенбіз, достар, қараңдар. 66 уровеньнің жартысын өттік. Оу, мынаған түссек өледі екенбіз. Демек, домалақтың ішімен өтуіміз керек екен. Так, 50%-ын өткенбіз біз. Жартысын. Тең жартысын өткенбіз. Оу, мынау да таңдау керек екен. Так, көк. Ей, мынау. Секіруім керек еді ғой мен ана жерде. Көк екен. Ай, сарыдан түсіп кеттік. Жасыл, жасыл екен. Так, енді ай, қызыл екен ғой. Так, көкке секіреміз. Жасыл, қызыл, қайта ары қарай секіріп кете салайықшы енді. А, жетеді екенбіз. Так, мына жерлерде секірудің қажеті жоқ екен. Бұндай жерлерде секірмейміз. Так, енді мына жердің қай жерінен өтеміз? А, бұрышқа тақап қойған дейсің ба? Өте қиын жол істеп мына жерде. Так, енді мына жерден өтуіміз керек. Енді, а, ой, түсіп кеттім ғой мен. Жолды өте қысқа қылып істепті. Так, асықпауымыз керек, асықпауымыз керек біздер. Так, мына бетімен ана өте берейікші. Так, секірдік, өттік бұл жерлерден де. Так, бұлай бірдеңемен оралған шарлар берілген бізге. Достар, кітаптан көрген болсаңдар, мынау Сатурн планетасына ұқсайды екен. Егер осылай іздеп көрсеңдер болады. Сатурн планетасына ұқсайды екен. Так, енді мынандай фигуралардан өтуіміз керек екен. Так, барынша асықпауымыз керек. Так, қызылға, ай, қызылға тиіп кеттім мен. Асығып қойып жатырмын мен. Ұтуымыз керек, ұтуымыз керек мынаны. Так, асықпайық, асықпайық. А, қызылдан өттік, енді сары. Так, жасылдан өттік. О, мынаны қараңдар. Аспан түстес. Мені көрмей қалады деп ойлайды деймін. Бірақ бұндай жерлерді менің көзім өте қатты көреді. Так, біздер аспанда жүрміз, қараңдар. Астымыздың барлығы бұлт. Аспанда жүрміз біздер. Так, ей, мынандай түсіп, ой, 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 түсіп кеттік біздер. Түсіп кеттік қой. Ана жердің арасына алысып қойған ба, неме бәле? Арасына алысып қойыпты. Ай, та. О, мынаны қараңдар, тұстарын қараңдар. Түсіп кеттік біз сонда да. Қалай, қалай жасаған? Тағы да түсіп кеттім ба? Ой, мынау қатты секіруім керек мен барынша. Так, жақынырақ секірейікші. О, өттік. Мынау не? Кемені тоқтататын не дейтін еді осының атын, достар? Ләңгар дей ма, не дейтін еді? Мен де есіме шығып тұр мынау. Так. Так, бұлғанда келдік. А, мына өзі алып кете береді екен. Тимеуіміз керек. Так, қызылдан өт. Ай, ой, үлгермедік қой біз. Үлгермедік. Так, барынша тез жүрейік енді. Үлгердік. Ай, смело өттік бұл жерден де. 46 уровеньнен өттік, тағы 20 уровень қалды. Сонымен біз Among Us'тың қойған тұзақтарынан міндетті түрде өтетін боламыз. Лайктарыңды аямаңдар, достар, барынша лайктарыңды аямаңдар. Міндетті түрде мына жолдан өтетін боламыз. Біз ар жақтан келдік. Азғантай ғана уровень қалды, сол уровеньдерден өтсек болды. Жеңетін боламыз. Аспанда жүрміз, достар, біздер аспанда. Так, секіруіміз керек енді мына жерлерден. Так, тағы да аспан түстес. Бізді көрмей қалады деп ойлаған ба? Бұндай жерлерді көреміз ғой біз. Так, бұл жерден де өттік. Енді мына жер. Бұл жер қиындық тудырмау керек, достар, бізге. Өліп кеткен несі мынау? Так, қасынан секірмеуге тырысуымыз керек. Так, ана жерде бір қыз жүгіріп жүр. Енді жігіт болып тұрып, енді қыздан қалып кеткен ұят бізге. Сондықтан ана қызға жетіп алайық, тоқтама. Қызға жетіп алуымыз керек. О, ана қыз жаман тез жүгіреді ғой. Артынан қуалап жете алмай қалған ес. Ей, жүгір тез. Қыздан қалып кеттің ғой сен. Жетіп алуымыз керек. Ана қыз жаман қатты жүгіреді екен, ә? Сәл бізді күтсе қайтеді. Так, жүгір, жүгір, бека, тез, тез жүгір, ана қыздан озып кет енді. 2015 дейді. Так, ана жерге бөліп кетті ол қыз. Біз озып кеттік. Біз одан озып кеттік, достар, қыздан. Жігіт болып тұрып енді қыздан қалмайсың ғой тегі. Так, ай, өліп кеттік. Так, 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 так. О, қараңдар, достар, мен кәдімгідей профессионал болып қалған сияқтымын. Өйткені көп жерден тоқтамай өтіп кетіп жатырмын. Тағы 8-ақ уровень қалды бізде. Сонымен Among Us'тың қойған тұзақтарынан өтетін боламыз. Among Us бізге қиын тұзақтар қойғанмен одан смело өтеміз ғой біздер. Так. Ай, түсіп кеткен несі мынау? Асығып қойып жатырмын мен ше. Асықпайыншы, барынша асықпайыншы. Among Us мен жеңілген сайын күліп жатқан сияқты ма бірдеңе? Бізге тор тұзақтар қойып тастаған. Қараңдар, жақын қалдым мен Among Us'қа. 4-ақ уровень қалды. Сол 4 уровеньнен кейін мен міндетті түрде Among Us'тың тұзағынан жеңетін боламын, достар. Барынша каналды қолдап кетіңдер. Сонда біз міндетті түрде бұдан да қызықты видеолар сағалатын боламыз, достар, осы Robloxқа байланысты. Так, мынау не? Бамбук па или ағаш па? Өрмелеп жатырмын мен, қараңдар. Ей, басым сыймайды екен ана жерден. Жанына қарап өрмелеу керек сияқты маған. Мына жанымен өрмелейік. Қараңдар, қалай өрмелеп бара жатырмын мен ағашқа. Так, келдік біз, қараңдар, достар, Among Us'тың қойған тұзағына. Өтуімізге сәл бір уровень ғана жетпей тұр. Так, ішімен кірдік. О, достар, біз өттік. Among Us'тың қойған тұзақтарынан толықтай өттік. Қараңдар. 100% деп қойған. Among Us бізге қиын тұзақтар қойған, мен одан беймарал өттік. Қараңдар, ар жақтағы қандай тұзақтармен өткенбіз біздер. Өте көп тұзақтар. Аспанның үстінде жүрміз біздер. Қараңдар ана тұзақтарды. Өте көп тұзақтан өттік. Достар, каналға лайк басып, міндетті түрде каналға подписаться батырмасын басып кетуді ұмытпаңдар, достар. Сонда біздің каналымыз сендердің қолдауларыңмен дамитын болады.